Сәлеметсіздерме, балдар. Бүгінгі екінші дәрістің тақырыбы Python тілінде таныстыру және бағдарламалау орталары. Бүгін қарастыратын сұрақтар: біріншіден Python тілінің атқаратын қызметі және қолдану қысқаша даму тарихы, екіншіден Python тілінің нұсқаулары, үшіншіден тілдің жұмыс ортасы, төртіншіден Python тілінің алғашқы қарапайым программа құру. Python тілінің атқаратын қызметі. Python объектіге бағытталған жоғары деңгейлі динамикалық программалау тілі. Ол интерпретатор арқылы жұмыс істейді. Оның құрамында мәліметтер құрылымы мен олардың динамикалық түрде типтелуі қолданбалы программалар жазуы өте ыңғайлы болып саналады. Python тілінің даму жолы. Python жалпы мақсатқа жоғары деңгейлі программалау тілі. Ол алғаш 1991 жылы пайда болған. Оның алғаш рет 1991 жылы жасап шығарған Гито Ван Руссом деген маман болатын. 2018 жылы шілде айында Ван Руссом 30 жылда істеген көшбасшылық қызметінен кетті. Python тілінің даму жолы. Python тілі жасау 1980 жылы сонда Голланд институты математика және информатика орталығы қызметкері Гвидо Ван Руссом басталуымен ABC тілі негізінде жасалынды. 1991 жылы ақпанда Гвидо тілі жайлы алғаш мәлімет жарияланған болатын. Ол группа Новости Old Sourcecast деген неде. Python тілінің даму жолы. Python тілінің даму кезеңдері: бірінші шыққан мерзімі ол Python 09.0.1991 жыл 02-ші версия шықты. Python 09.0.1992 версия шықты. Python 2x-ті жыл 10-да 16. Python 3D X 2008 жылы 12.03 күндері шықты. Одан кейін қазіргі кезде Python 3D 6.1 2017 жылғы шықты. Қазіргі 2021 жылда Python 3D 9.1 версия шықты. Қазіргі кезде программа жұмыс істеп жатқаны сол Python-ның 3D 9.1 версиясында. Python тілі неге кең таралған? Бұл тіл интернетте тегін таратылады. Кітапханасы өте бай, мүмкіндіктері мол. Python барлық аймақтарда қолданыс тапты, веб қосымшалар жасайды, мәліметтер базасымен жақсы жұмыс істей алады, үстелдегі дербес компьютерлерде жеңіл программаланады, мәліметтерді талдау ісінде де қолданылады, бейнелер мен суреттерді жақсы өңдейді, объектіге бағытталған программалауды сүйемелдейді, интерактивті түрде жұмыс істеуге де ыңғайлы болып табылады, және де бізді қолданылып отырған мобильді қосымшалар тілде мобильді қосымшаларын жасауға болады. Python нұсқаулары, яғни версиялары. Python тілінің кең пайдаланатын нұсқаулары 2.7, 3.6, қазір 3.9. Кез келген нұсқауын пайдалана аласыз, оның өзіне өз қолдануыңызға болады. Осы нұсқауларда айырмашылығы неде? Олардың айырмашылығы синтаксисі және ішкі функциялары түрлі болып келеді. Мысалы, Python 2.7 мен Python 3.6-ның екеуінің айырмашылығы не? Екеуінің айырмашылығы мына жерде print hello болса тырнақшаның ішінде, ал 3.6 print hello-да тырнақша болмайды. Айырмашылығы мысалы синтаксистерінде болып тұр. Python нұсқауларын қолдануы. Python 2x нұсқауы ескірген, қазіргі қолданыс соңғы 3-ші нұсқауларын пайдаланады. Бірақ Python 3-ші нұсқауларына аздаған кемшіліктері бар. Кітапханалар үлкейген сайын сүйемелденуі қиындап барады. Linux және Mac жүйелерінде әлі де 2-ші нұсқауларын пайдаланып келеді. 3-ші нұсқа компьютердің жадын өте тиімді пайдаланады. Python тілінің қолдану ортасы. Command Python ортасында керекті программаларды жүктей алу, ресми бастап программалар, Python, Idle және Python қоршаулары утилиттері, ұсынылған нұсқаулар 2.7, 3.6, 3.9. MS-DOS жүйесіне SMD командалар жолын пайдалану арқылы SMD команданы іске қосып, Python тілін кіру қажет. Программа жазу құралдары, веб ресурстары, www.python.com тегін кіруге болады. Серверде программаларды көшіріп алу, PyChrome ортасында болады, jetbrains.com
Kesin programmalar жасау үшін Jupyter, işte Jupyter.org арқылы кіресіз, жылдам істейтін Python консолын және интерпретаторларды пайдалану. Тілді қолдану орталары на Idle-да, на SMD-да қолданылып тұр. На неге Idle-ға кірген кезде мына Python shell шығады, SMD-ға немесе командалар шығады, строка командалар. Тілде қолдану орталары PyCharm, Jupyter Notebook. Алғашқы қарапайым программа Rec 1 Py программасын шығару. Не жерде shell көрсетіп тұрған, кірген кезде shell, ол жерде программа жаза аламыз. Программа жазғанда бір жерде калькулятор сияқты көбейтіп қосып, бөліп, бір нәтижесін бір дестен алып отыруға болады. Яғни файл, new файл арқылы жаңа программа құрамыз, ол жерде код береміз, кодтың нәтижесін біз осы shell-дің нәтижесін аламыз. Оны не сақталу файлын типі py болады. Мысалы, lec 1 py болып тұр. Алғаш қарапайым программасы. Бірінші мысал, .py файлын аты дейді. Атын 24-ті 2-ге қосқан кезде амыз, біз нәтижеміз 26-ға келді. Не жерде де бұны 2-тің алдына -18. Мынаны бөлген кезде онда бір бөлінеді. Ал дәрежелі 2 рет көбейткен кезде 34-ті 2-ге, 30 берде 34-ті 2 көбейту көрді 2. Оның дәрежені ол 2-нің нәтижесі шықты 1156. Print A. Мына print A арқылы нәтиже шықты. Мына А-ның, Б-ның, С-ның, Д-ның, Е-ның арқылы береміз. Print арқылы нәтижесін көре аламыз. Экранға шар береді. Қортынды. Python жылан емес екен ол. Ол фильм аты. Python басқа программа тілге қарағанда жеңіл игеріліп, қысқа жазылады. Жалпы 2-3 нұсқасы версиясы бар, бірақ біз оны пайдаланатын нұсқасы 3-ші версия. Idle Shell, SMD, Jupyter Notebook, PyCharm, Jupyter Notebook, PyCharm, тағы сол сияқты программа құрылғылар жұмыс істей аламын. Енді іске кірсе программа құрылуға болады. Сонымен тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар.